Армысыздар, қарорман халқым, баршаларыңызға ассалаумағалейкум. Ендеше онлайн сұрақ жауабымызды жалғап жіберейік. Сіздер сұрақ қойыңыздар, біз жауап берейік. Бүгінгі онлайн сұрағымыз осымен тәмам болсын. Ендеше бастап келіп жіберіңіз. Құлақтарыңыз сізде, көздеріңіз сізде. Дәл қазір осы онлайнды сіздермен қатар мен де көріп отырмын. Сұрақтарыңызды YouTube платформасындағы Атажұрт қазақ үймен Нұрайтыс, USA ақш деген каналда жалғаңыздар. Сіздерді міне көріп отырмын. Ал сұрақтарыңыздар. Алтайдың Ресейге қараған бетін бөліп Қазақстанға қосып ала аламыз ба? Иә, Ресей тасталған болса, Ресейде қалған Алтайды да Құнанбай, Өскенбай, Кеңгірбай, Абай, Шәкәрімдердің балалық шағы қалған арғы, Семейдің ар жағындағы жайлауларды да, Қызылжар Керекудің арғы жағындағы Қызылжар Керекуді, Өміскі, Томіскіні, Омбыны, Орынборды, Абылай бабамыз Астана құрған орын болсын деп, орын бол деп қойған Орынборды, Томбыны, Омбыны, Саратов деген Сарытауды, Қаратауды, Каспийді, Каспийдің ар жағын бәрін қазақтың өзіне қайтаруға мүмкіндік толып тұр. Ендеше ол үшін алдымен мына Ресейде қалған, Қытайда қалған жерімізден бұрын бірінші кезекте мына Тоқаевтың қанішер жүйесін тастан қылу жағын көбірек ойлап алайық. Ал қандай сұрақтарыңыз бар? Украина Путинді Гаага сотына беріп қойған, Гаага соты бұл мәселені қарап жатыр. Ал ол Гаага сотына Путинді апару үшін ол міндетті түрде тұтқындалу керек. Ал оны тұтқындау үшін Ресейде саяси өзгеріс болу керек. Сондықтан бұл мәселе күрделі мәселе. Путин Гаага сотына мені соттаңдар деп өзі бүйтіп шауып бармайды. Оны кәдімгі күшпен апару керек. Ол үшін Ресейдегі оппозициялық күштер батыспен одақтасып, кәдімгі Путинді тұтқындайтындай бір жағдайға жеткізу керек. Секе сізді сыртқы істер министрі қыламыз дейді. Жарайды, министр болайық, жақсы. Кенесарының басы қайда дейді. Кенесарының басы Петерборда, Мәскеуде жатыр. Ирина Қайрат туралы бұрын сұраққа жауап беріп кеттім. Осыдан 1-2 апта бұрын. Содан іздеп табыңыз. Секе, мен елім үшін жарымды берем. Демократиялық Қазақстан болғанда мені құтқарып аласыз, егер сотталып кетсем. Абсолютті түрде. Демократиялық Қазақстан құрылғанда барлық нақақ сотталғандар, артық сотталғандар, әділетсіз сотталғандар ақталып шығады. Оларды соттағандар түрмеге отырады. Қазіргі киімбілер, қазіргі полицей, қазіргі прокуратура, олардың барлығы түрмеге отырады. Қазақстан неге кедей? Қазақстан Назарбаевтық, Тоқаевтық кландардың ұрлық, қарақшылық режимінде жасап жатқандықтан, халқы саяси сауатсыз болғандықтан, өзінің құқын өзі қорғай алмайтындықтан, ұйымдаса алмайтындықтан, тойшылдығынан, қанағатшылдығынан, шүкірбайлығынан, молдаларының барлығы нұрмолда болып кеткендігінен, зиялы интеллигентінің бәрі ақшаға, мансапқа сатылғандығынан, қарапайым халқы қарынның қамынан аса алмағандығынан, айналып келгенде саяси сауатсыздығынан Қазақстан кедей болып отыр. Аман жүріңіз, лекцияларыңызды тыңдап үлгермей жатырмыз дейді. Я, сіз де аман болыңыз. Я, кеше бір күнде 9 лекция, бүгін міне екінші лекциямды бастадым. Бүгін сол бір сіздер де түнде ұйықтаңыздар, сосын сіздер де таң ата бастағанда лекциямды бастаймын, мен де кеш бата бастаймын. Сөйтіп, мен де бүгін бір 4-5 лекцияға жеткіземін енді. Кеше 9-ды сөйлеп қаттым, шаршап қаттым. Қазақ неге тойшыл дейді? Қазақтың тойшыл болу себебі уайымсыз қайғысыздығынан. Уайымсыз қайғысыз болу себебі мына санасыздығынан. Мынау саналы, білімді, ақылды халықтың бәріне қарасаң, олардың есірік ойын тойы аз болады. Неміске қара. Салқын ойын тойы жоқ. Бірақ ең бақытты, ең білімді халық. Еврейлерге қара. Ойын тойы аз. Жапонға қара. Уақыты жоқ. Кореяға қара. Уақыты жоқ. Әшей өзі құл болып, өзі табанның күсі беселі болғанына қарамай, басының соры шор болып, тұз болып қатқанына қарамай, қазақ тойшыл. Қазақ тойшыл. Анау жыртаң етіп, ана бұты жылтың еткеніне, анау баштайы жылтың еткеніне, үстінде зілбатпан болған, анау кредитіне қарамай, ырбың тойшыл қазақ, сол алтыннан салынған таудың, алтыннан құйылған таудың үстінде аш жалаңаш отыратын себебі сол қазақтың саяси сауатсыздығынан, саяси надандығынан. Иә, бүгін бір-ақ күнде саяси сауатсыз болып қалған жоқпыз. Жақсымызды, сапалы сортымызды, ілімге құмар сортымызды, ұлт үшін жүрегін жұлып беретін сортымызды, сол ең сапалы қазақтың бәрін атып, шауып, қырып, жойып, соттап, өлтіріп, жала жауып, тұқымын құртып жібергендіктен, сол өңкей сіз сияқты, біз сияқты қорқақ, надан, үркек, жалтақ, топас іздемейтін, тойқұмар, әнқұмар, жаңа дыңғыр етіп, мына жерде бір қаңылтыр табақты тәжікті желі ұшып кетсе де дереу бөксесі былғаңдап билеп кететін, ана жақта ағаштың ісі бір мына жақта мысық мияулап, мына жақта ит үрсе де билеп кететін, есуас жынды тобырға айналып кеткен себебіміз сол.
Иә, бізді орыста, қытайда біздің ақсүйегімізді, ақылдымызды, сапалы сортымызды, миллион жылдан бері сұрыпталған сортымызды. Әрине жақсымен жақсы үйленеді. Бір керемет жақсы жігіт бар, жаман қатын алмайды ғой. Жақсы жігіт те өзіне теңін алады. Жақсы, әдемі, ақылды сұлу қыздар бір бүйтіп быжырайған, болмырайған сорлыға тимейді ғой. Ол да өзіне лайық бір жігіттің қайсысы десе мынау дейтіндей жігітке тиеді. Сөйтіп халық сұрыпталады, сортталады. Сөйтіп біздің миллион жылдан бері сұрыпталған жаңа батыр жігіт, ақылды әйел, жаңағы ақылына көркі сай қызға ел үшін еңіреген еркек, содан ұйымдасып, содан үйленіп, ол жақсымен жақсы сөйтіп ұйымдасқан сапалы сортымыздың бәрін қырып, құлтып, өңкей баяғы сізбен біз қалдық баяғы. Өңкей сізбенен біз қалдық, міне, мына мұнай мен газдың үстінде отырып, аш жалаңаш отырмыз. Алтын мен күміс уранның үстінде отырып, кредитке қарызға батып отырмыз. Жері ұланғайыр дала, екі сиыр бағатын жайылымға зар болып отырмыз. Бүкіл байлық жерін теуіп қалсаң, байлық шығатын жерде отырып, жер шарындағы ең кедей халық болып отырмыз. Ауыл сұрқау, міскін, пақыр болып өмір сүріп отырмыз. Осының барлығы айналып дегенде, біздің мына ұлт ретіндегі ең сапалы сортымызды ғасырлар бойы қырып, құртып жібергендігінен. Міне соны қырғызып, құртқызып қойып, қалың тобыр қарап отырғандығынан, соттатып атқызып қойып, итшекпенге жіберткізіп қарап отырғандығынан, міне сол қалың құл-құтан болып, міне сол құл-құтанның тұқымы сол міне аш жалаңаш болып, той тойлап, би билеп, мәз болып, құлдың бір ғана уайымы бар, қарын деген менің бір классикалық сөзім бар, патенттелген. Сөйтіп отырған отырысымыз сол. Міне қазір міне Назарбаев кезінде Назарбаев жасасын, Нұрекең жасасын, Нұрпатша деп, Астананың атын Нұрсұлтан деп ауыстырып қойып, енді міне Тоқаевтың кезінде Тоқаев жасасын деп ұялмай қызармай жағымпазданып, мына 20 миллион халық көріп отыр дегенге қарамай, міне бүкіл қазақ жағымпаздықтан чемпионат жариялап, жағымпаздықтардың жаңа чемпиондарын таңдап сөйтіп отырғандығынан ал біздің сол бір құдайдың қарғысы тиген сорлы тобырға айналып кеткендігіміздің белгісі осы. Енді содан арылудың жолы қазаққа мына тәуелсіз ойлайтын мына жүйе қалыптастыру. Әрбір қазақ тәуелсіз ойлай алатын болу керек. Әрбір қазақ мен неге мынандай сорлы бақытсыз өмір сүріп отырмын? Ей, сен кімсің? Сен неге бүкіл байлықты жаңағы басып қалу керексің? Ауылдың әкіміне қарап қазақ кектену керек. Ауданның әкіміне, облыстың әкіміне қарап, анау министр депутатқа қарап, Назарбаевтың әулеттеріне қарап, сен неге бүкіл байлықты басып алып отыру керексің? Ал мен не уақытым арша, боржбайтым борша болып, біреуге итім сығарға битім жоқ болып, мен кедей болып, мына қатын бала шағамды асырай алмай отыруым керек. Атаңа нәлет, сен не істеп қойдың? Мен де қазақпын, мен де мына жердің иесімін деп, әрбір қазақ тепсініп тұрып теңдік сұрайтын болған кезде, әрбір қазақ кек ала алатындай шамасы болған кезде, әрбір қазақ кетіп бара жатып жастығын ала кететіндей болған кезде, әрбір қазақ екінші бір қазақ үшін жүрегін жұлып баратындай болған кезде, әрбір қазақ өзі үшін, өзінің ұрпағы үшін кеудесін керіп отқа да суға да түсетіндей болған кезде, біз сонда адам боламыз. Біз қазір әлі адам санатына жеткен жоқпыз. Толық Абайдың сөзімен айтқан жаңағы толық адамдық деңгейге көтеріле алмайған тобырлық саната отырмыз. Міне. Тағы не сұрақтарыңыз бар? Мамайды түрмеден шығару үшін не істейді? Ол Мамай әртіс, ол кландардың өзара тартысының жаңағы құрбаны. Ол таза адал демократиялық саясаткер емес, кеше де айттым. Ол ойын, шоу болып жатыр, шоу. Кландар саудаласады, сосын ертең жайнап күліп шыға келеді, сотта өтірік ақтап жібереді. Болды, оны қолдан герой жасап жатыр. Гаухар Жебегенова дейді, осылар бір боғауыз сөз жазыпты, болды ғой, шетелде жатып алып әңгіме айтып, келіп шешпейсіңдер ма дейді. Гаухар Жебегенова, боғауыз сөзіңіз өзіңізге. Сіз елге барып шешкен Дулат Ағаділдің қабірінің қайда екенін білесіз ба? Дулаттың қалай өлгенін естідіңіз ба? Дулат Ағаділдің оның баласының қалай қыршыннан келгенін білесіз ба? Арон Атабекті соттағанда сіз барсыз ба, жоқ бүлдіршін сәби болдыңыз ба? Арон Атабекті 15 жыл түрмеде 17-18 жерін сындырып, осы былтыр ғана түрмеден шығарғанда біз шырылдатып, Аронды шетелде емдетейік, кем дегенде онлайн консультант жасатайық дегенде, сіз тырт-тырт қасынып, борбайыңызды тырнап, сасық көрпеңізде сасықбайыңызды құшақтап жатқан шығарсыз. Аронды сөйтіп өлтіріп тастады. Естідіңіз ба Арон деген адамды? Елге келмейсіз ба дейді. Заманбек Нұрқатылды атып тастағанда, сіз бойжеткен болып, қайда той бар екен, қайда Шымкенттің көшесіне шықсам, байсыраған, қатын сыраған біреу алып қашам екен деп ырғыңдап жүрген шығарсыз. Ал Алтынбек Сәрсенбайды атып тастаған кезде 5-ші байыңыздан 6-шы байыңызға жүйткіп жүрген боларсыз. Міне осындай тобырлық сана болғандықтан, осындай жаңағы ақылсыз басқа жәудіреген көз бітеді, дуасыз ауызға сылдыраған сөз бітеді деп, анандай боғауыз сөз айтып, шетелде жатқанша елге келмейсіңдер ма дейді. Елде болдық қой. Біз 6 жыл Қытайдағы түрмеге қамалған 500 миллион қазақтың түрмеден шығуына, біз оны әлемдік тақырыпқа айналдыруға күрес жасадық. Қазақстанда Қытай экспансиясымен күрес жасадық. Bir басынан 15-20 сот өтті. 19 жыл бір қылмыстық іс, бір әкімшілік іс қозғалды. Жарты жылға жуық түрмеде үй қамақта болды. Естідіңіз ба Серікжан Біләш деген бір қазақты? Жоқ, ана Қайрат Нұртас, анау кім еді анау? Баян Есентай, Баян Алагөз, Мейрамбек, Бесбай, Сәкен Байғазы, анау тағы кім еді ана жастар әлі? Димаш. Соларды білесіз, бізді білмейсіз. Мүмкін білмейсіз.
әйтеуір қашан көрсең ютубты ашсаң бір қазанбас жалпақ бет жалп жалп етіп сөйлеп отырады, басты ауыртып. Енді сіз қалай азат боласыз? Қалай азат боласыз? Алтынбек Сәрсенбайды атып тастағанда не істеп жаттыңыз мысалы? Міне кеше орыс экспансиясына қарсы марғұлан боранбай менен қанат намазбайды 5 жылға соттап тастады. Сіз қайдасыз? Бір пост жаздыңыз ба? Ал елге келейін. Елге барайын. Мен барғанда алматыдан күтіп аласыз ба? Менің артымнан ілесесіз ба? Мен атқанда кеудеңізді оққа төсесіз ба? Сосын мені де атып өлтіріп тастасын. Сосын құлағың тыныш болады, жерің кеңейді. Сосын балпылдап ютубта сөйлеп қазаққа идеологиялық ағарту қызметін жүргізетін біреу қалмайды. Сонымен жерің кеңіп, кембіден $1000 алып, сонымен бір $1000-ыңа 2 көйлек киіп, сосын тағы бір 7-ші байыңа тисем деп қайраңдап кетесің ғой бүйтіп, басқа не әңгіме бар? Тағы қандай сұрақтар бар? Мәшһүр Жүсіп Көпей туралы осыдан жарым жыл бұрын айтып тастаған. Оны мәшһүр Жүсіп Көпей Серікжан Біләшұлы немесе мәшһүр Жүсіп Көпей деп іздесеңіздер менің сөздерім шығады. Арал теңізі мәселесін өзбектерменен ымыраға келе отырып шешеміз. Ол ертең шынайы тәуелсіз демократиялы Қазақстан болғанда шешіледі. Мына ұрылғары парақор қарақшылар ол аралыға бас қатырмайды. Олар әрбір минут секундында сақылдатып ана долларды, мұнайдан, газдан, ураннан, алтыннан, күмістен, титаннан, жерді сатқаннан, парадан түскен ақшасын санап, оны Еуропаға тыған ба, Америкаға тыған ба деп жанталасып жатыр. Сондықтан арал мәселесі мына парақор жүйе тұрғанда ешқашан шешілмейді. Қуат Ахметов кім? Секе маймыл ма болды дейді. Қуат Ахметов туралы жақсы білмеймін, артық кінәлап айтқым келмейді. Мына екі тіл жанашыры бар, біреуі Қуат Ахметов, екіншісі Роза Бейсенбай Тегі деген апам. Роза Бейсенбай Тегі апам өте ақ көңіл, өте ұлтшыл, қазақ тілінің мәртебесі үшін күресіп жүрген аяқ адам. Анау атам заманнан күресіп жүрген адам. Қуат Ахметов енді жас бала, бірақ білмеймін. Бірақ бір нәрсені білемін, бұл екеуі де Абзал Құспан деген маймылға алданды. Розаны Бейсенбай Тегі апамды жақсы көремін, бірақ Қуат Ахметовты жақсы білмеймін. Бірақ бұл екеуі де Абзал Құспан деген Киембінің қызыл адвокатының алдауында жүр. Абзал Құспан өруге рұқсаты бар ит, агырауға рұқсаты бар есек. Қаңтар қырғынында көтерілісшілер медсестраны зорлады деп Айдаспаннан шығарған қазақ халқына жала жапқан жалақор, сол жаласының арқасында Тоқаевтың қолынан сыйлық алған есек бас. Қысқасы, Назарбаевтың Киембісінің қызыл иті, бұрынғы прокурор, Киембінің сексоты, секретный сотруднигі, жасырын қызметкері. Енді содан Назарбаевтан Тоқаевқа аманат қалып, қазір Назарбаев оны қасына шақырып алып, Абзал Құспан көтерілісшілер медсестраны зорлады дегенде Айман Омаров одан асып түсіп, топтасып, кезектесіп зорлады деп, артынан ішкі істер министрлігі зорлау фактілері тіркелген жоқ деп, сол өтіріктер ашылып қалғанына қарамастан Тоқаевтан сыйлық алған бірі ұрғашы маймыл, бірі еркек маймыл, Абзал Құспан мен Айман Омаров. Ал енді Қуат Ахметов пен туралы білмеймін дедім, сол білмеймін. Бірақ енді тіл туралы көтеріп жүрген сол жағын шалақылап білемін. Бірақ қалай болмасын, оның досы Абзал Құспан болғанына қарап, маймыл ма деген күдігім бар. Шынайы маймыл ма емес пе, оны алда өмір көрсетеді. Бірақ Абзал жүрген жерге шөп шықпайды. Соны білу керекпіз. Абзал Құспан ол киім киген шайтан. Абзал Құспан киім киген шайтан. Нағыз лағнет Құдайдың қарғысына қалған нағыз арсыз шайтан Абзал Құспан. Зио дейді, ассалаумағалейкум қазақ елі, қарақалпақлардан сәлем дейді. Қарақалпақ бауырларым, ең жақын туыстарымыз қарақалпақтар, бізден сізге сәлем. Барша қарақалпақ аман болсын. Кеше жоңғар шапқан кезде Қабанбай бабамыз алты алаштың басын қосқанда, ұлы жүз алашы, орта жүз алашы, кіші жүз алашы дегенде қарақалпақ алашы болып, сол қарақалпақ алты алаштың біреуі болып, сол алты алаш болып бірігіп, жаңағы жоңғарға шыққанбыз. Ұлы жүз, орта жүз, кіші жүз үшеуі басы бірігіп қазақ болып қалғанда, қарақалпақ құмда, қазақтан алыстау шеттеу жақта қарақалпақ болып, өзі дербес ұлт болып қалды. Негізінде біз сізбен аға бауырмыз. Аға бауырмыз. Анау ежелде, ерте ешкі жүні бөртеде, жаңағы алаш болыпты, алашаған болыпты, алашағаннан қазақ созақ туыпты, қазақтан ағарыс, бекарыс, жамарыс болыпты, созақтан қарақалпақ болыпты деп тарайтын шежіреде сол аталарымыз бір. Қандай сұрақ бар енді? Орыс бірінші құлай ма, Қытай бірінші құлай ма дейді. Оны бір жаратушы Құдай ғана біледі. Ешкім білмейді. Орыс, Қытай. Таңертең орнымыздан тұрсақ, Ши Цзиньпинді тұтқындапты десе Қытай құлайды. Орысты Путин өліп қапты, не Путин тұтқындалды десе орыс құлайды. Оны бір Құдай біледі. Оны сол саяси элиталары шешеді. Ішкі жағында ордада көтеріліс болуы мүмкін, орда өзгерісі болуы мүмкін. Оны ешкім білмейді. Бүкіл дүние жүзі Румынияда саяси өзгеріс болмайды. Румыния компартиясы бұл өте мықты деп отырғанда, сол Румынияда бірінші болып саяси төңкеріс басталған Шығыс Еуропада. Сөйтіп коммунистік жүйенің қабырғасының сөгілгені, шаңырағының шайқалғаны сол Румыниядан басталған. Сондықтан бұл жерде бір нәрсені, саяси өзгеріс мәселесін кесіп айту қиындау болады. Бізде завод, фабрика, ауыл шаруашылығын дамыту керек дейді Қуандық деген азамат.
қуандық ауыл шаруашылығын дамыту үшін жердің бәрін қазаққа қайтару керек. Жердің бәрі Назарбаевтың әулеті, оның айналасы. Анау қазақ жерін ауданымен, облысымен жекеменшікке айналдырып алған бір өзі бәленбай 100 компания тіркеп, сол жерлерді белгісіз салымшылар, белгісіз компаниялардың атына алып алған мынау сұмдық Назарбаевтың әулеті және осы ұрғары қарақшылардың қолынан жерді таза әділ бөліспен бөліс арқылы қазақ халқына қайтармай, сенің ана зауытыңда, мына зауытыңда ауыл шаруашылық өндірістерінде дамымайды. Бірақ нәрсе осы билікті құлатпайынша, мынау өңкей жоғарыда отырған министр, әкім, полицей, кембі, прокурор бәрін тықсыртып қуып түрмеге тықпайынша, олардың бүкіл байлығын мемлекетке қайтармайынша, жерді әр қазаққа теп-тең бөліп бермейінше, мына бір басына 10 мың компания тіркеп алған сұмырайлар бар. Bir басында 10 мың ауыл шаруашылығы аграрлық фирмаларды тіркеп алып, бәленбай миллиондап гектарлап жерді алып алып отырғандар бар. Міне, соның бәрін қарапайым жері жоқ шаруаларға бөліп бермейінше, ешқашан жақсылық болмайды. Ол үшін мына жүйені, мына төбеде отырған ұрғары қарақшыларды құлату бірінші кезекте тұр. Мына бар кезде жақсылық болады деп ойламаңдаршы қазақ. Мына Назарбаев, Тоқаевтың кландары тұрған кезде Қазақстанда бір жақсылық болады деп қиялдамаңдар. Ондай түсте көрмеңдер. Ондай түс көрсеңдер, ол өтірік түс, ол шайтани түс. Назарбаев, Тоқаевтың кландары, үрім бұтақтары билеп тұрған, мынау жоғарыда өңкей сол совет сасыған қалың шал депутат болып отырған, сол совет кезінде қалам ұстаған, шошаңдаған есекбастардың бәрі министр, депутат болып отырған, өңкей ұрғары қарақшыдан құралған мына жүйенің тас талқаны шығарып, быт-шытын шығармайынша, қазақ сен бақытты өмірді түсіңде де көрме. Ой, мынау Рамзес деген мәшһүр Жүсіп деп алдым ғой. Ей, мәшһүр Жүсіп туралы мен сөйлеп қойдым. Барып тыңдамашы мәшһүр Жүсіп туралы. Айтпа мәшһүр Жүсіп деп. Мәшһүр Жүсіп таза діннің адамы. Ол кәдімгі ғұлама болған адам. Мәшһүр Жүсіп жаңағы анандай болады, мынандай болады деп болжам айтқан жоқ деп оның өзінің баласына дейін куәлік беріп отыр. Сондықтан мәшһүр Жүсіптің ол сөзі кейін елден оған танған сөз. Ол мәшһүр Жүсіп болашақты болжамайды. Сосын мына қазақта бір ауру бар. Өз іштен істемейді. Қазақ мына егістігінің басына, атызының басына барып отырады. Осы шіркін-ай, жер жыртылып қалса, аяқ астынан бидай себіліп қалса, соны тонна астық алсам деп. Ол неден шықты? Ол мына біз айғырды әкелеміз, биеге шабады, екеуі әшейін айғыр мен биенің махаббаты болады да, сенің шаруаң жоқ әйтеуір. Талаған айдап тастайсың, жаз жайлау, қыс қыстау, көктеуге, күзде күзеулікке апарасың. Сол бір кезде ай күні толып, әлгі бие аман есен босалып, сен құлынды боласың. Бұқа шабады, сиыр буазы болады, содан бұзаулы боласың. Қошқар шабады, қой төлді болады, ішті болады, содан сен қозылы боласың. Теке шабады, содан теке шапқаннан лақты боласың. Содан қазақ үйреніп қалған ғой. Барлық нәрсені біреу істеп берсе дейді де. Енді айту қазақтың бір жақсы, енді өзгенің шегін өзі бала жасау үшін енді өзі нетеді. Қазақ мына мемлекеттік мәселеде бұл қазақ отырып алып біреу істеп берсе дейді де. Франциядан әкірбай келсе, Италиядан ителі келсе, Америкадан серікжан келсе, соныменен өстіп істесе дейді. Өзімен қатысы жоқ. Өзі мына мемлекет, ол мына отан үшін оның бір шаруасы жоқ та, ол сырт адам, онымен қатысы жоқ. Осы қазақтың ауруы. Ұзақ уақытты көшпенді өмірден қалған. Әшейін малды айдай, кең дала, бір қазақ бір тауға жатып алған міне. Қалың жаңағы айғыр 25 биеге бір айғырдан, 20 биеге бір айғырдан етіп қойған. Сол болды, ары қарай көбею мәселесі айғыр мен биенің махаббаты ба. Оған қазақ жаңағы лампасын жағып алып, махаббаттарың қалай тәттімен бақытты болыңдар, қосағыңмен қосағар деп отырған қазақ жоқ. Әйтеуір жазында жайлауына апарады, қысында қыстауына апарады, көктеулетіп, күзеулетіп, сөйтіп жүрген. Соған үйреніп қалған мына қазақтың сарасы мына. Себебі біз білмеймін, 10 мың жыл көшпенді болдық па, 20 мың жыл көшпенді болдық па, үйреніп қалдық. Әшейін жылқыда бие мен айғырдың шаруасы, сиырды бұзау жаңағы сиыр мен бұқаның шаруасы, қойды қошқар мен саулықтың шаруасы. Міне, болды, қазақ соған үйреніп қалған бізде. Енді әйтеуір бір жақсы енді өзі мына ұрпақ керек дегенде өзінікін өзі істейді енді о жағын. Мен үшін бала туып бересінші, мен үшін мына көбейтіп бересінші, мына келіншек алып тудырып көбейтіп балаларды бересінші деп айтпайды. Енді онысы жақсы енді. Оған келген бермейді қазақ. Қазақ байса қатын алады деген сөз содан шыққан. Сарт байса тамсы алады, қазақ байса қатын алады. Бірақ мына басқа мемлекеттік шаруада өзімен қатысы жоқ сияқты. Қатысы жоқ әшейін, бәрі біреу істеу керек. Бір ер төстікке құтқару керек. Бір бетмен ба, человек паук па, біреуге супермен ба, біреуге құтқару керек. Қаланбай қайта келу керек. Біреу аңызға сенеді біреу. Осы жаңағы әулие кім еді? Анау бір кісі сұрақ қоймай қойған. Не әулие еді анау? Ана әулиенің аты кім еді? Сұрақ қоймай қойды ғой жаңағы. Мәшһүр Жүсіп Көпей.
түсіп айтып едім сол болды бітті айтты орындалады. Тепкішін орыстың тепкісінде болады, кәпіршін 30 жыл ұрғарының езгісінде болады, содан кейін жақсы болады деген болды. Уақыт толып кетті, бітті, қырық қоя бітті, сағатына бітті, қырық қоя тепкішін бітіпті, енді 30 жыл бітіпті. Ұрғарлардың заманы назарбаев сол ұрғар, енді уақыт толып кетті, вообще 100% сенеді. Ол өзі қарекет жасамау керек. Өзінен ешқандай мына өз тарапынан бірдеңке болмайды. Ол сол машһүр жүсіпов айтқан болды, 30 жыл бітті, міне 30 жыл бітті, енді сосын ары қарай өзі ақ жақсы болып кетеді деп отыр. Аграрлық халықтар мына жерді мен жырту керекпін. Қыста оған барып мына сиырдың малдың кезегін апарып төгу керекпін. Көктем келе жырту керекпін. Одан ұлық себу керекпін деп мына аграрлық халықтардың, жер еккен халықтардың мына мен қозғалмасам бала шағам аш қалады. Қазаққа бүйтіп қарап, жайлау көктеді ғой деймін тақпай. Шаңдар аспанға қарап, жұлдызға қарап, жайлау көктеді енді көшек дейді. Құдай өз шөбін шығарып беріп қойған. Жоқ, көктем өзі жайлау тұр. Алып жіберіп қояды. Сосын енді айғыр мен биенің махаббаты жақсы болса, болды, қазақтың енді құнын деген жетіп тұрады. Бұқа мен сиырдың махаббаты жақсы болса, ары қарай бұзау жетіп тұрады міне. Содан біздің санамызға біреу істеп береді деген нәрсе сіңіп қалған да. Енді мен енді ойлап осы пәтуаға келдім. Енді бұдан басқа қазақты түсіндіре алмайсың. Өзіміз сияқты көшпенді болған қырғыздар. Олар бірдеңені өз министрді де жұлып алады, депутаттыңды да жұлып алады, президентті де тарқыратып қуады. Қырғыздар мына мемлекетке мен жауаптымын деп. Бір қырғыз тіпті мына көше сыпырып жүрген қырғыз мына мемлекеттің мәселесін талқылайды. Мен қырғыздарға бар ғой разы болып кеттім мен. Жақсы көріп кеттім бар ғой қырғыздар осы маған. Шекербай болып біз саған қырғыздың жарандығын берейік десе бар ғой, осы қырғыз болып болды, қазақ болмай ақ сол. Осы қырғызбын, мен қырғыз болып жүргім келеді бар ғой. Қырғыздан бір қызым берем десе бар ғой, ол күйеу бала болып кете бергім келіп кетеді кейде бар ғой. Аяғында қырғыздың қызын алам деп ала алмай қалды ғой әкеміз әпермей қойды. Біз енді ақырып тұрған ойбай әкеміз ала айтқан болды ғой ақырып тұрды ғой. Сол бір қырғыздар көше сыпырып жүрген жай мына жай картоп сатып жүрген апам да саясат соғады ғой мемлекеттің тағдырын айтады. Бұл мына мемлекет мен соған жауаптымын деген адамгершілік. Мына қырғыздардағы ол деген үлкен биік деңгей. Мына қазақ қырғыз болу үшін бар ғой, мына қазақ қырғыз болу үшін енді білмеймін қанша мың жыл кетеді екен. Соны өткенде бір топ жас жігіттерге айттым, қырғыздан қыз алыңдаршы бәрін дедім. Америкада жүрген жігіттерге айттым, қырғыздан қыз алыңдар дедім. Содан мына қазақ қырғыз құда болып құдалар шақырып құйрық бауыр асатып, содан қырғыз құдалар келіп байке деп. Содан сол қырғыздармен сөйлесіп жүріп, құдалардан бірдеңе үйреніп, содан сол қырғыздар ұқсап төңкеріс жасап, қырғыздар ұқсап біраз мемлекетті өз қолымызға ала алам екенбіз. Сол қырғыз қыздар алыңдар дедім. Америкада қырғыз жоқ қазақтан. Жас жігіттер жүр екен салпаң етіп Америкада. Бір топ жігіт айттым, қырғыз қыз алыңдар дедім. Міне, ал бұл жердегі әңгіме қазақтың санасында осы. Біреуге істеп береді деген ауру қырғызда жоқ. Бізбен бірге өзбек өзағам деген өзбек те жоқ. Ол енді аграрлық халық. Ертеден жер емшегінен. Ұйғырда жоқ. Бізбенен бірге туған қарақалпағын да өйтіп ойламайды. Әшейін қазақты деп біреу құтқару керек. Өткенде біреу қанымды басына шаптырды. Түркия бізді құтқарама дейді. Әшейін қазақ жүру керек екен. Ана қойын бағып, мынау ешкісін бағып жүреді екен да. Мынау ана халал әлем деп, ана ырбың тырбың етіп, ақындар елім, халқым деп отырған өлең жазып, жазушылар қиялдап, миында Бытчытбекпенен Бытчытгүл мен Бытчытбайды үйлендіріп, одан Бытчытгүл мен Бытчытбайды ажырастырып, сценарий жазып, әртістер әртіс болып, маймыл болып, жаңағы сөйтіп қазақтар өзімен өзі жүру керек екен да. Біреу келіп қазақстанды келіп құтқарады екен. Анау айдалада жатқан ана дөнер пісіріп, шаурма пісіріп жүрген түріктер ана дөнерін өшіріп қойып, шаурмасын тоқтатып қойып, мына содан қазақ қардаштарды құтқарайын деп, қазақ қардаштарын құтқарайын деп бүйтіп түріктер келеді екен. Қазақ жүреді екен, жаңағы өзімен өзі жүреді екен. Сол түрік келеді екен, ана дөнерін тоқтатып қойып, шаурмасын ана жартысын илеген ұнын тоқтатып қойып, түрік келеді екен, шашылған отын өшіріп, сол қазақты құтқармасам болмады деп. Осы не деген бейшара ғой? Не деген бейшара ғой біреуге құтқарады деген. Айдалада анау 1000 жылдың алдында Анадолыға көшіп кеткен түріктен үміткер екен. Мен түсінбеймін осы қазақтардың психологиясын. Түсінбей өзім жылды болып кететін болдым. Кейде ойлаймын, неге қазақ болып қалдым екен деп. Осы жапон болып жүрсем ойбай. Кәріс болып жүрсем ой, бірақ кәріс болсам да жылды болып кетемін ғой. Неге екі кәріс бөлініп қалды ойбай. Мына солтүстік Кореядағы аш-жалаңаш жатқан кәріс құтып қарайық деп ол кезде де сол жылды болып қаламын ғой тағы да. Сол Америка болған тыныш екен. Басын таппайды. Хало деп қойып. Рексен киіп деп қойып. Коламды ішіп, пепсиіңді ішіп, машина рахат. Кепсиіңді жеп, Макдональдыңды жеп. Сол америкалық бола салған рахат екен деп қалдым осы. Қазақ болсаң әйтеуір уайым қайғы. Тепкілеп жатасың оян қазақ деп. Ең соңында сол оян қазақ деп өзіңді деп есінеп болды. Сендер оянғанда мені оятасыңдаршы деп өзің жатағың келіп кетеді. Қасына барып бар ғой. Сол жынды болып қаласың. Қазақтарға бір нәрсені түсіндіру керек. Ешкім сені ешқашан еш жерден келіп ешкім сені құтқармайды. Қайталап айтамын,
Қазақтарға бір нәрсені түсіндіріп тура жазып мойнына іліп, әрбір жататын үйіне іліп қоятын бір сөз бар. Ешқашан ешкім еш жерден келіп сені құтқармайды. Қазақтың өзі құтқарады. Ол сөз тәмам. Тағы қандай сұрақ бар? Тағы қандай сұрақтар бар? Қазақ қашан 50 миллион боламыз дейді. Ол үшін тағы мына билікті құлату керексің. 2 миллион арабты, Араб бірлескен әмірлігі, мына Дубай мен Әбу Даби қайтып 10 миллионға жеткізді. Ана мұнайдан түскен байлықты бүкіл туған арабтың баласына берді. Содан арабтың қатындарының өзі айтты, көп тудырайық деп байына өтініш айтты. Қайтып тудырсаң өйтіп тудыр деп. Туған баласына ақша берген кезде халық өзі ақ туып кетті. Араб жұмыс істемейді, бір араб саусағын қозғамай жаз келіп оларда жазда қыстық 55 градус болып кеткенде салқын жерлерге кетеді. Қыста қайтып келеді, қыста салқындағанда 40 градус екен. Ең салқын кез қыста 40 градус екен. Дубайда көп жүрдім ғой. Дубайда өте көп жүрдім. Бар ана видео, қытайшылдар сап қойған бір видеом бар, ана баламды қыдыртып Дубайда теңізде шомылып 15 жылы ма 15 жылы жүрген видеом бар. Қытайшылдар сап қойыпты. Міне ол кезде Сүлеймен деген міне қазір 7-ге келді ғой, дәу жігіт болып кетті. Үйлейін деп жүрмін оңымда. Үш ұлымның екеуін мына Жаңаөзеннен құда іздеймін. Сондықтан мына жаңаөзендік қазақтарға айтамын, міне менің ұлым 7-де, соны міне ержетті жігіт болды деген сөз. 13-те отау иесі, қазақы жолмен 13-ті үйлеп тастауға болады. Мен сол Жаңаөзеннен құда іздеймін. Жаңаөзендік болса, өсіп тұрған қыз болса, бізде өсіп тұрған жігіт бар, міне ат жалын тартып мінді. Міне қазақты айтып көбейтеміз десеңіздер, осы қазақты айтып көбейту үшін әрекет жасау керек жігіттер. Мына сұм жүйеде тұрып өспейсің. Мына сұм парақор ірікшілген жүйеде ол басың өспек, малың өспек түгілі өзің жүнжеп жабағы ішіп, арқетің арша, борбай етің борша болып, үрер битің сығарға битің қалмай тентіреп жүнжеп жабағы ішіп кетіп отыр бәріміз. Мына жүйені құлатпай қазақ бақытты болмайды. Мына жүйені құлатпай қазақ бай болмайды. Алдымен мына кедейлікте, кредитте, қарызбастан, әділетсіз сот жүйесі, быт шыққан, тасталқан шыққан мемлекеттік парақорлық жүйені құлатпай тұрып, қазақты көбейтемін деп, қазақты тоқал аламын деп қиялдамаңдар. Ана қолыңа құдай қосқан, қолыңа қонған құсыңды сол бір қатыныңды мәпелеп ал. Көп бала туғызғыш болса, сол бір қатыннан ақ туғызып ал. Ал шынайы қазақты өсіремін, көгертемін, көрсетемін десе, мына жүйені құлатуға атсалыс. Біздің қазақты идеологиялық, саяси сауаттандыру, қазақты қайта ағарту күресімізге атсалыс. Міне, қазақ сонда көбейеді. Ресейдегі қазақ балаларына қазақ тілін заңды түрде міндетті қылып оқыту үшін не істесек болады дейді. Ол үшін 1 миллион қазақ ереуілге шығып, Ресейдегі 1,5 миллион қазақтың қазақ тілі мектебі неге жоқ деп ереуілге шығу керексің Алматы, Астанада. 100 мың қазақ ереуілге шықшы, 1 миллион деп айтпайды. Неге Ресейде қазақтардың қазақ мектебі жоқ? Неге Ресейде 1,5 миллион қазақтың жаңағы қазақ тілді газет журналы жоқ, телевизиясы жоқ деп 100 мың қазақ ереуілге шықшы? Шыға алмайсың ба? Онда бұл сұрақты қойма. Иван Грозный дейді, Серікжан китайский шпион дейді. Иван, атаңа нәлет, орыс құл есек бас, мен сені бұғаттап тастаймын міне. Иван Грозный деген орыс құл есек бас, мені китайский шпион деп. Атаңа нәлет, сені ертең тауып алып IP адресін мен. Осыдан 5 жыл өтем 10 жылма. Тауып алып атаңа нәлет не жаздың? Осы сөзің үшін 10 жылға отырасың, Иван Грозный. Сымбат Садық дейді, Серікжан мырза, егер Қытай ыдыраса, Іле Қазақ автономиялы облысы дербес Іле Қазақ демократиялық республикасы болып тәуелсіздік алып шығуы қаншалықты мүмкін? 100% мүмкін. Жер бетінде қазақтың бір-ақ мемлекеті болсын деген сөз жоқ. Ағылшынның 5 мемлекеті бар. Англия бар, Америка бар, Канада бар, Аустралия бар, Жаңа Зеландия бар. Ендеше қазақ тілінде 2 мемлекет болсын. Анығында қырғыз. Ол да біздің осы қазақ қырғыз бір туған. Қарақалпақта тәуелсіз ел болсын бір туған. Мына өзбекке барсаң да, қырғызға, Қарақалпаққа барғанда мен шетелде жүргендей сезінгем жоқ, өзімнің тура бір осы 77 жамағайынның үйінде жүргендей сезінесің. Қырғызға қарасаң қазақ сияқты, Қарақалпақта қазақ, өзбекте ака деп осы жаным беріп тұр. Шетелге барған сияқты сезінбейсің. Түркияда жүргенде де өзімді шетелдік сезінгем жоқ. Сондықтан бұл жерде Қытай ыдыраса, Іле Қазақ автономиялы республикасы бола ма, жоқ, Іле республикасы бола ма, жоқ, Алаш республикасы бола ма, ол құрылуы әбден мүмкін. Әбден мүмкін. Ресей ыдыраса, Ресейдегі қазақтарды да бөлек тәуелсіз республика болуы мүмкін. Сөйтіп артынан бұлар одақ болуы мүмкін, қайта бір мемлекет болуы мүмкін, қайта Алаш мемлекет болып, қайта бірігуіміз мүмкін, Абылай ханның заманындағыдай. Сондықтан бұның бәрін алда тарих көрсетеді. Санжар Боқаев туралы не айтасыз дейді. Санжар Боқаев көк көз маймыл, шегір көз маймыл, биліктің маймылы киімді, қазіргі Тоқаевтың үруге рұқсаты бар, иті аңырауға рұқсаты бар, есегі билеуге рұқсаты бар маймылы. Болды. Маймыл болғанда көк көз маймыл болды. Шегір көз дейді ма, шегір көз маймыл. Маймылдың жаңа соты.
Кеше айттым Мұхтар Әблязов туралы. Мұхтар Әблязов билікке бірінші болып қарсы тұрған, қазақтың диктаторлық жүйесіне ең алғаш болып қарсы тұрған қазақтың сырта күрескер азаматы деп білемін. Әділбек Тазыбек дейді, марқұм Дулат Ағаділ де осыны айтып кетіп еді, нұрсұлтандық жүйені құртпай, қазақ ешқашан бақытты болмайды деп еді дейді. Дулат Ағаділ сол үшін өлтірді. Себебі ол оянған қазақ. Өкініштісі, Дулат Ағаділді қазақ қорғай алмады. Дулат Ағаділдің артынан миллиондап қазақ ілесе алмады. Міне бұл қасірет. Бізден Зеленскийді мың орайтындар шықты, бірақ артынан еретін қалты болмады. Бұл неден қалыптасқан жүйе? Неге украиндар сөйтіп Зеленскийдің артынан ілесе алды, ал Украинадан Зеленский сияқты шықты? Себебі олар сапалы сортынан қалған жоқ. Ал біз сапалы сортымызды қырып тастап өңкей тобыр қалған жоқпыз. Ал Дулат Ағаділдіге қазаққа Құдайдың бере салған сыйы болады. Біз екінші бір Дулат шықса да өлтірдік, үшіншісі шықса да өлтірдік. Оны өкімет өлтірмесе, өзіміз қызғанып өлтірдік. Міне содан сорлы болып отырмыз. Осы ит мінезімізден Құдайдың қарғысына қалып отырмыз. Кенесары хан малыңды салыққа тапсыр деді. Себебі малды Ташкентке айдап, Иранға Қызылбасқа айдап, одан қару алатын еді Кенесары. Қазақ сонда Кенесарыға малын соғыс кезінде салыққа тапсырғаннан аяды. Кенесары зеңбірек алғысы келді. Ираннан Түрікке зеңбірек алғысы келді. Кенесарының Иранға, Түрікке жазған хаттары тарихи жадылардан шығып жатыр. Сол кезде соған қазақ малын бермеді. Салық тапсырғысы келмеді. Өзінің ханына, өзінің патшасына. Ал сол Кенесарыдан аяған малын кейін итке орыс тартып алды. Кенесары балаңды әскерлікке бер деді. Қазақ ұлын аяқ әскерлікке бергенмен. Сол ұлының басын кейін орыс жапты. Сол Кенесарының қарғысы тиді қазақта. Менің лекциямды тыңдаңыздар. Хан Кененің қарғысы деген лекциям тұр. Тура сол лекцияны ана Вашингтонда, ана Ағайдың алдында тұрып сөйлегем. Артынан жаңағы кім туралы сөйледім, ана әнші кім еді ана? Туғанда көзелекпен туған, қара көзелекпен туған әнші кім еді? Өңкей мынау жүрек туралы ән айтады. Жүрек туралы докторлар ең көп айтады. Мына Қайрат Нұртас көп айтады. Қайрат Нұртас туралы бір лекция сөйледім 10 жылға соттен деп. Сөйлесем оның түгел 100 мың болып көріліп кетті. Хан Кененің қарғысы дегенің 20 мың болып тұр әлі. Сонда қазаққа Қайрат Нұртас керек әлі. Басында грамм ми жоқ Қайрат Нұртас керек. Қайрат Нұртастың басын сенбесеңдер барып ашып көріңдерші. Қасықпен алсаң бір қасық ми шықпайды Қайрат Нұртастың басында. Бір қасық ми шықпайды. Сенбесеңдер сынап көріңдер. Өтік болса өмір бойы құлың болып өтейін. Қайрат Нұртастың басын ашсаң бір грамм ми шықпайды. Ал қазаққа сол бір грамм ми жоқ, көк ми Қайрат Нұртас керек. Ол Қайрат Нұртасты 10 жылға соттайын десем, елдер бәленбай 100 мың көреді, ойбай қазақтың қайраты, көп деп. А Кенесары туралы сөйлесең, бір қазақ көрмейді. Сонда Кенесары қазақтың Кенесарысы емес пе? Қандай сұрақ бар? Ой, мен ашуланып сөйлеп ұрысып кететін болыппын ғой, ренжімеңіздер. Ой, бізде 3 болайын деп қапты. Түстен кейінгі сағат 3 болайын деп қапты. Сіздерде түнгі сағат 1 болды ау, Ендеше дем алайық енді. Сонда түнде ұйықтаңыздар. Бүгінгі дастархандарыңыздағы әзіл, сол Қайрат Нұртастың 1 грамм миі бар ма, 1 қасық миі бар ма деп талқылап аман есен жата тұрыңыздар. Баршаларыңызға амандық саулық болсын. Ой, мынау біз енді уақытты айта салайық. 2022 жылдың наурыздың 30-ы түстен кейінгі сағат 2:51 Америка құрама штаттары, Вашингтон қаласы. Баршаларыңыз аман сау болыңыздар. Қалың елім, қазағым, қарағым, жұртым, барлықтарыңыз аман болыңыздар.